Шахматы ол менің өмірім және қимылым. Мен қазір оны сіздерге көрсетемін. Менің атым Қалиахмет Ильнас, мен шахматпен 5 жыл айналысамын. Нау мен 5 жылда алған жетістіктерім. Нау халықаралық турнирлардан алған медальдарым. Ау нау Қазақстан чемпионатынан алған медальдарым. Қаланың ішінде алған медальдарым. Әлем чемпионатынан Блицтан алған кубогым. Нау Қазақстан шахмат федерациясы президенті берген үміт деген ордені. Мен 5-ші сыныпта оқимын. Турнирға дайындалғанда сабақтан сұранып, шахматтан таңертеңгі 10-нан кешкі 9-ға дейін дайындаламын. Шахмат маған ой жерде логика дамыту керек, тосын әрі қарай не істейтінді дамыту керек. Және маған шахматты үлкен әпкем үйреттін. Менің жаттықтырушының аты жөні Антон Филиппов, өзбекстандық гроссмейстер. Мен онымен 2 сағат, 3 сағат дайындаламын, кезде онымен ойнаймын. Предлагаю ничего. Ильнас начала заниматься в возрасте 5 лет. И уже за последнее время добилась огромных результатов. Она была чемпионкой всего, чего можно. И чемпионкой мира, и чемпионкой Азии, и многократная чемпионка Казахстана. Ну, самое высокое ее достижение на данный момент – это выход в финал чемпионата Казахстана среди женщин. То есть она является самой юной участницей чемпионатов Казахстана за всю историю современного Казахстана. 6 лет она непрерывно занимается в школе «Мир шахмат», и в течение 5 лет она занимается непосредственно со мной. Маған Қазақстан ішінде қыздардан Жансая Абдумалик, Асаубаева Бибисара, Динара Садвакасова ұнайды. Ал әлемдік мықты шахматшылардан Каспаров, Карпов ұнайды. Қазір Батыс Азияға дайындалып жатырмын. Ол деген 16-сы өтеді. Сосын үлкен турнир ол әлем чемпионаты. Мен деген әртүрлі турнирларға барғанда інім, әпкем мені қолдайды. Ал атанам шетелге барғанда менімен бірге ұшып мені қолдайды. Нау менің кіші інім Елсултан. Ол 4-ші сыныпта оқиды. Мен Елназды кейде ұтып кетем. Менің әпкем 11 жаста, онда көп медалі бар, мен онымен қатты мақтанам. Ол біздің мектебіміздің чемпионы. Әпкеммен шахмат ойнайым, кейде ұтам, көбінесе толқа. Менің атым Бағдаулет, қасымдағы жұбайым Венера. Біз университетте оқытушы болып қызмет атқарамыз. Біздің отбасымыз шахмат отбасы, өйткені барлық балаларымыз шахматпен айналысады. Біздің отбасымызда 3 бала бар. Үлкен қызымыз, ортаншы қызымыз және менің ұлым Елсултан. Олар үшеуі де шахматта өздерінің жетістіктері бар. Әсіресе мына Елназдың жетістіктері сәл көбірек. Оның жетістіктерін атай кететін болсақ, Түркиядағы әлем чемпионатының алтын медалін алған Азияның чемпионы болып саналады. Біз енді Елназды барынша халықаралық жарыстарда болса, Қазақстандағы жарыстарда көмектесуге, оған қолдау көрсетуге барынша атсалысып көмектесуге тырысамыз. Қалиахмет Ильнас, Қазақстан. First place, Бекмұратов. Смотри, как классно получилось. Қалиахмет Ильнас, Қазақстан. Что мне нравится в Ильнас, что как бы ни складывалась ситуация, она достаточно спокойно это воспринимает. Естественно, она может поплакать, если что-то, по ее мнению, происходит не так, как хотелось бы. Но в любом случае она собирается, она борется до конца. Ну, как бы ее бойцовские качества позволяют ей добиваться именно регулярно таких высоких достижений, потому что ну, на данный момент, наверное, она из молодых шахматистов одна из самых стабильных. Мен кейін мынау 170-ші мектеп лицей. Осы мектепте біздің 2 кіші баламыз оқиды. Әрине, мектептегі оқытушылар, мектеп директоры бізді әрқашан үнемі қолдау білдіріп отырады. Осы қолдаудың арқасында біз Елназбен әртүрлі жаңағы жарыстарға қатысуына мүмкіндік туындап тұрады. Біздің мектебімізде талантты әрі дарынды оқушылар өте көп. Яғни шахматқа деген қызығушылықтары өте жоғары. Біз осындай талантты балаларымызбен мақтанамыз. Соның бірі біздің түлегіміз Қазақстан чемпионы Жансая Абдумалик. Қазіргі кезде Жансаяның жолын басып келе жатырған оқушымыз Қалиахмет Ильнас. Ильнас біздің өте жоғары білімді және де талантты оқушыларымыздың бірі.
біз осындай оқушыларымызбен мақтанып, қолдау білдіреміз. Және де осындай оқушыларымыздың көп болуын қалаймыз. Кейде біз жарысқа дайындалғанда үйдің ішіндегі чемпионат жасаймыз. Жанямызда апамыз ғана шахмат ойнамайды, бірақ мен оны шахмат ойнауға үйреткім келеді. Мен ана болғандықтан балаларыма көп көңіл бөлгім келеді. Өзім жұмыс істеймін. Жұмыс істесем де осы балаларымды әрқашан дәрумендермен қамтамасыз етіп отырғым келеді. Елназ мысалы бізде құлпынайды жақсы көреді. Қазір құлпынайдың мерзімі болғандықтан Елназға құлпынай алып келдік бүгін. Елназ, Елсұлтан, бүгінгі күндерің қалай өтті? Жақсы. Елназ өте бақытты бала, себебі ата-анасының махаббаты мен мейіріміне бөленіп өсіп келе жатыр. Елімізде ата-аналар баласына көңіл бөліп, махаббатын берген жағдайда қана біз әлемдік деңгейдегі чемпиондарды тәрбиелеп өсіре аламыз. Елімізде осындай бақытты балалар көп болса екен. Біздің кішкентай кезімізде енді мындай жаппай спорт деген болған жоқ. Ата-анамыз жұмысқа кетеді, балалар өзіміз сабағымызды жасаймыз, аулада ойнаймыз деген сияқты. Қазір қалай барлық ата-аналар балаларына, мысалы, бір үйде үш бала болсын, үшеуі үш түрлі жаққа, жаңа үйірмелерге қатысады, әр түрлі балалардың дамуын, олардың қандай қызығушылықтары бар, соның барлығын қарап ескереді. Біздің кезімізде ондай болған жоқ енді. Осыған қатысты қазіргі балалар бақытты деп ойлаймын да, оларда барлығы бар мүмкіндік, тек соны қолданып, әрі қарай сонымен алып кетсе болған деп ойлаймын. Ну, в первую очередь, что меня подкупало, это огромный энтузиазм. То есть она была готова заниматься, играть сколько угодно, с утра до вечера. А у нее сразу начались успехи, то есть в возрасте 6 лет она стала чемпионкой Казахстана до 8 лет. Это был ее первый успех. А потом пришли другие международные турниры, в которых она также выступала блестяще. Басқа мемлекеттерге барған кезде Елназдың өзіне де пайдасы бар, өйткені сол елдің ерекшеліктерін көреді, сол елдің салт-дәстүрін тамағымен танысады деген сияқты. Әр жағынан, әр қырынан көреді, салыстыра алады. Біздің елдің ерекшелігімен өзінің сол елдің қандай артықшылығы бар, кемшіліктері бар, соны көре алады. Шахматтан ең атақты сөздердің бірі бұл Михаил Тальдің сөзі. Жалпы ол кісі шахматты ойнаған кезде динамиканы жақсы көремін дейді, қозғалысты жақсы көремін дейді. Қозғалысты жақсы көремін, ол кісінің ойын стилінде кез келген фигураны құрбандыққа шала алады екен. Ойын өрнегінің өзі сондай, тек қана алға жылжу, алға ұмтылу. Сонда ол кісінің айтқан бір сөзі бар. Шахматта құрбандық шалудың екі түрі бар дейді. Біреуі дұрыс құрбандық шалу, екіншісі тальдың құрбандық шалғаны дейді. Сонда кейін оны өзін төмен түсіргенмен ол кісі тальдың құрбандық шалуының өзі дұрыс құрбандық шалуы деп есептеледі екен. Балалардың көбірек уақытын шахматқа бөлу үшін мектебімізде шахмат бұрышын ашқан болатынбыз. Яғни талантты балалар өздерінің бос уақытында шахматқа көңілдерін бөлу үшін осы жерге келіп, шахматпен айналыса алады. Шахматы в первую очередь повышают ответственность, потому что ты играешь сам, тебе никто не может помочь, и делая каждый ход, они берут на себя какую-то определенную ответственность. И умение предвидеть, да, то есть, чтобы не проиграть, нужно как бы просчитать все варианты. И таким образом дети заранее и в жизни начинают использовать этот навык, что прежде чем сделать принятие какое-то решение, они первоначально его серьезно обдумывают и только потом действуют. Қазіргі кезде шахматқа ол басқаша қарайды, жауапкершілікпен қарайды. Мысалы, Елназ бұл алдында осындай турнир тұр, осындай Қазақстан чемпионаты тұр десең, ол барлық ойын соған жұмсап, мысалы, сабақтан тыс уақытта, мен мынанша уақытта айналуым керек, үйде болсын, тренерімен болсын, барлық ой күш-жігерін осы бағытта жұмсауға тырысады. Рутинная постепенная работа, то есть день за днем, она становилась все сильнее и сильнее, и как бы мы видим сейчас, она уже в ближайшее время может бороться и с международными гроссмейстерами. Енді Алла қаласа өзінде арман мақсаты бар енді, ерлердің арасында халықаралық гроссмейстер болу. Және де ерлердің арасында үштікке кіру деген мақсаты бар. Және сол кездегі әлем чемпионымен кездесіп, соны жеңіп. Сондай мақсат қойған болатын. Сәтін салса, сол күнге жеткісін. Қазақстандағы ата-аналарға айтарым, балаларыңыз қандай спорт түрімен айналысса да, өнер саласында болса да, оқу саласында болсын, әрқашан қолдау көрсетіңіздер, жанынан табыла біліңіздер. Балалар біздің болашағымыз.